Президенттің пәрменімен 2020 волонтерлер жылы болып жарияланғаны белгілі. Қазір біздің елде 222 еріктілер ұйымы жұмыс істейді екен, ондағы 50 мың адам қиындыққа тап болғандарға қол ұшын созып жүр. Арасындағы ең белсенділері ұлыстың ұлы күні деп аталатын әлеуметтік жоба аясында арнайы номинациялармен марапатталды. Бұл игі бастаманы Хабар агенттігі және Қазақ концерт мемлекеттік ұйымы бірлесіп дайындаған. Телевизиялық жоба Наурыз мерекесінде көрсетіледі. Бұл жолғы концерттің түсірілімі өзгерек, залда көрермен жоқ, орындықтар бос тұр. Бұл түсінікті де. Коронавирус індетінің алдын алуға байланысты сақтық шарасы. Алайда әншілер әдеттегідей әдемі костюмдерін киіп, барынша дайындықпен келген. Себебі олар елге танылған еріктілерге ізгі амал марапатын табыстайды. Арнайы сыйлық жұлдыз түрінде жасалыпты. Оның да өз себебі бар. Көңілі пейілі кең. Жаңағы ақсұңқар шашып жейді демекші, мына жағдайы төмен ағайындарға кішкене қиын қыстау қиындық көріп жүрген айлығы аз ағайындарға, көп балаларға сол азаматтардың жаңа қол ұшын беріп жатқаны біз үшін үлкен бір мәртебе деп ойлаймын. Олар әрқашанда халықтың мұқтажын анық халыққа жеткізе білет негізі. Өкімет басындағы адамдарға да. Сондықтан мен ойлаймын, нағыз волонтерлар, нағыз жұлдыздар сол кісілер деп. Халықпен мына өнер ұжымдары, өнер адамдары бірге екенін, нағыз жұлдыз біз емес, нағыз жұлдыз волонтерлар екенін солардың барлығын көрсетіп, бір жақсы бір сый құрметімізді көрсетпекшіміз. Я, мұқтаж жандардың мұңын мұңдап, қолындағысымен бөлісіп, қайырымдылық жасап жүрген жандарды жұлдыз десе дегендей. Мысалы, Хабар арнасының қызметкері Батыржан Ибрагимов 8 жылдан бері егіспен айналысады. Ниетте жандармен бірлесіп, көпбалалы отбасыларына көмектесіп келеді. Азғантай ақша жинаса, азық түлігін әпереді, мол қаржы түссе, сырқатшаның еміне береді. Әйтеуір қам көңіл жандарды қуантуға асық. Батыржан да ізгамал марапатын алды. Әр бір адам жүрегінде кішкентай ғана болса да жақсылық болады. Және ол жақсылықты жақсы көреді. Ай сайын бір отбасыға барып, бірнеше отбасыға көмектесуді біз дәстүрге айналдырдық. Солай менің өзімнің командам бар, командамда қыз жігіттер бар. Сол қыз жігіттермен бірге біз ай сайын айлық аламыз. Айлықтың белгілі бір пайызын, яғни бір 1000 теңге, 1000 теңге қалтамыздан шығарамыз. Көп түкірсе көлдеген, сөйтіп жиналған қаржы біраз адамды қуантады. Еріктілердің ішінде үйі жоқтарға баспана беруге көмек беріп жүргендері бар. Психологиялық қолдау көрсетіп, жанға демеу бола білгендері бір бөлек. Елордада отбасын тәрбиелеу институтын құрған әбілдендер көп адамның алғысын алды. Қазір 50 адамға жұмыс беріп, қиын жағдайда қалған отбасыларын демеп отыр. Бұл бәріміздің жеңісіміз. Осы бәріміз жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Осылай халқымыздың ауыз біршілігі бір болса, үлкен белестерден асып, үлкен жетістіктерге жетеміз. Мұндай жобалардың мәні зор. Хабар агенттігі мен Қазақ концерт ұлыстың ұлы күні жобасын биыл екінші рет ұйымдастырып отыр. Биыл волонтерлер жылы болғандықтан қайырымды жандардың еңбегін ескеру керек деп шешті. Біздің сахнада жүрген өнер жұлдыздары шын жұлдыз, халықтың жұлдызы сіздер деген оймен волонтерлік қозғалыстың белсенділеріне, қарапайым азамат болғанына қарамастан өз мүмкіндігіне қарай жоқ жітіктерге, мұң мұқтаждарға көмектесіп жүрген әлеуметтік саладағы белсенді азаматтарды, белсенді ұйымдарды арнайы марапатпен марапаттап отыр. Роза Рымбаева, Алтынбек Қоразбаев, Жеңіс Сейдолла сияқты әншілер қатысқан жоба Наурыз мерекесінде Хабар телеарнасынан көрсетіледі. Залда көрермені болмаса да, көгілдір экраннан көптің тамашалауына мүмкіндік бар. Сахнада ерекше образдар, күтпеген дуэттер болады. Ұлыстың ұлы күні жағымды жаңалық пен тартымды жобаларға толы болсын. Ақсәуле Байменшина, Марат Диханбаев, Хабар 24.